Саламатсызбы, курметтүү студенттер. Бүгүнкү әлеуметтану жана саясаттануу билим модулу такырып отбасы жана казыркы заман. Мен лектор Мухитов Орунбасар Максатулу. Бүгүн дарсыбыздын жоспору негизги 3 суроокту караштырат. Биринчи суроого отбасы, анын белгилери менен кызметтери. Экинчи суроого отбасынын тарбиялык мааниси. Үчүнчү суроо отбасынын әлеуметтик кызметтери. Осы үш сұрақ төңірегінде қарастыратын боламыз. Бірінші сұраққа келетін болсақ, жалпы отбасы, оның белгілері мен қызметтері, жалпы әлеуметтанушылар ерекше бір құбылыс, әлеуметтік жүйе ретінде қарайды отбасына, оның әлеуметтік институт және кішігірім топ ретінде талдап зерттейді. Отбасы бұл адамдардың некелік және туыстық, жалпы тұрмыстық байланысқа және өзара жауапкершілікке негізделген адамдардың бірлігі. Отбасының ана аса маңыздылығы оның екі негізі қоғам алдында атқаратын қызметінен көрінеді. Біріншіден ол отбасы ол адамдардың ерекше тобы. Себебі оның құрамы сырттан келетін адамдардың санымен немесе сол сырттан келетін адамдардың санының өсуімен байланысты емес, ол өз ішінде туатын балалар санымен көбейіп өсіп отырады. Отбасы, яғни отбасы құрғаннан кейін отбасының ішінден әке мен бала, анадан балалар туып отбасы содан көбейіп отырады. Бұл топ қоғамның биологиялық жағынан үздіксіз дамып отыруын қамтамасыз етеді. Басқаша айтқанда адамдардың санын көбейтіп өсіріп отырады. Отбасының екінші негіз атқаратын қызметі ол қажетті мәдени мұраны қоғамдағы өзінен жоғарғы үлкен бір бірліктер арқылы бір ұрпақтан екінші ұрпаққа жалғастырып отырады. Яғни отбасыда бала дүниеге келгеннен кейін барлығын біліп тумайды, оны өзіміз білеміз. Яғни біздер отбасыдан тәрбиені, мәдени жалғастықты тағы басқаны алатындығымыз сөзсіз. Отбасының объективтік өзгеру процесі оның топ ретіндегі сипаттамасымен байланысты болады. Қазіргі отбасы бұл неке және балалардың денсаулығын сақтау, оларды тәрбиелеу, құқықтық жауапкершілігі бар институционалдық бірлік ретінде зерттеледі. Американ әлеуметтанушысы Хиллдің көзқарасына сәйкес, қандай да бір отбасы болмасын, оның төмендегідей жалпы белгілері болады. Бірінші, отбасы мүшелері әр уақытта бір-біріне өзара тәуелді болып келеді. Соған сәйкес отбасының бір мүшесінің мінез құлқы өзгерсе, ол басқаларының да мінездерінің өзгеруіне әкеледі. Екінші, қандай да бір отбасы болмасын, ол біртұтас және жеке болады. Оның басқалармен байланысы белгілі дәрежеде шектеулі болады. Үшінші, отбасы бейімдеуші ұйым. Ол өзін қоршаған әлеуметтік ортада тепе-теңдік сақтауға тырысады. Төртіншісі, отбасы дара бүтіндік ретінде сыртқы факторларға байланысты міндеттерді орындаумен бірге, әрбір отбасы өз мүшесінің талап тілегін, мұң-мұқтаждың орындауды қамтамасыз етеді. Отбасы жеке дара институт ретінде оның тұрмыстық салты қоғамдық мүддеге сәйкес немесе сәйкес келмейтін жағдайларда зерттелінеді. Отбасын әлеуметтік институт ретінде осылай зерттеу арқылы болашақ отбасының өзгеруі үлгісін жасайды. Ерлі-зайыптылардың адамдардың арасында қатынастар некелесуі алуан түрлі тәртіп бұзушыларға қарсы қолданылатын жазалау шараларын жиынтығы арқылы зерттелініп отырады. Бұл некелесу ұйымын еркек пен әйелдің арасындағы қарым-қатынастарды реттеп отырудың, әлеуметтік ережелердің, олардың арасындағы міндет пен құқықтың жиынтығын белгілейді. Отбасының топ ретінде жалпы дұрыс қызмет атқаруы оның өмір сүруін қамтамасыз етеді. Осы ережелер оның ішінде міндет пен құқық ережелері құқықтық сипатта болады. Ол неке мен отбасы туралы заң мен кодекстер арқылы реттелінеді.
бекітілген құқықтық ережелерге кіретін мүдделер мүлікке иелік ету, ерлі-зайыптылардың балаларын және бір-бірін материалдық қамтамасыз ету және тағы басқа. Осыған сәйкес бұл жерде некені бұзу туралы ережелердің жиынтығы бөлінеді. Жалпы неке туралы да басқа да көптеген ережелер бар, олар моральдық, салт-дәстүр, әдет-ғұрып түрінде болады. Олардың қатарына ерлі-зайыптылардың бір-бірінің көңілін табуы, жағыну ережелері, жалпы некені және некелік тәртіпті сұрыптай алу, отбасында билікті және міндетті бөлісу, балаларды тәрбиелеу, отбасында бос уақытты дұрыс пайдалану тағы басқа кіреді. Отбасы қатынастарының басқа да түрлері бар, мысалға туыстармен, достармен тағы басқа қатынасу. Ережелер мен салт-дәстүрлер отбасының дамуына, өзгеруіне байланысты әрбір кезеңде әртүрлі сипатта көрінуі мүмкін. Отбасы қатынастардағы мәнді құндылықтар мен ережелердің бөлініп отыруы, сонымен қатар ресмилікке жатпайтын ережелерді бұзушылық еліміздің түкпір-түкпірінде әрбір аймағында кездесіп қалады. Бұлардың көбі салт-дәстүрлерге, олардың кейбірі мысалы діни наным айырмашылықтарына көзқарастарға байланысты болып келеді. Жалпы неке әлеуметтік институт ретінде қоғамның дамуы мен өзгеруіне, оның қажеттілігіне, мұң-мұқтажына, талап-тілектеріне байланысты өзгеріп отырады. Отбасының әлеуметтік институт ретінде зерттегенде мынандай жалпы ұғымдар қолданылады. Бірінші, некелік қатынастардың қоғамдық қажеттілік, талап-тілектер, мұқтаждықтар. Екінші, отбасының әлеуметтік қызметі. Үшінші, отбасы қатынастарда ережелер мен бағалы құндылықтар. Төртінші, әртүрлі типтегі, түрдегі отбасындағы тәртіп үлгілері. Отбасы мүшелерінің арасында қарым-қатынастарды зерттеу барысында отбасы кішігірім топ ретінде қаралады. Отбасының кішігірім әлеуметтік топ ретінде зерттегенде үш негізгі сипаттамалық тұрпатын бөліп қарау қажет. Біріншісі, ол топты жалпы сипаттау. Бұған кіретін мәселелер отбасы тобының мақсаты мен міндеті, отбасының құрылымы мен мүшелері, отбасының әлеуметтік демократиялық құрылымы, отбасы тобының өзара іс-әрекетінің сипаттамасы, биліктік құрылымы және тағы басқа. Қоғамның әлеуметтік құрылымы тұрғысынан отбасының тобының өзінен үлкен топтармен байланыс, қатынас түрлерінің сипаты, қоғамдық қатынастарда отбасының атқаратын қызметі. Үшіншісі, отбасының жеке мүшелеріне байланысты мақсаты, міндеті, атқаратын қызметі, отбасындағы индивидтердің өзара іс-әрекеті, топтық тәртіп, топтық бақылау және тағы басқа. Индивидтің топқа енуі, оның отбасына енуіне қанағаттануы, оның ондағы тұрақтылық. Ерлі-зайыптылық екі негізгі қарым-қатынасқа негізделеді. Бұл біріншісі ерлі-зайыптылық, екіншісі бала туу немесе бала асырап алу. Отбасы мүшелері бір шатыр астында, яғни бір үйде тұрады. Олар отбасының шаруашылығын жүргізеді. Бұнда 2-3 адамның ұрпағы, 2-3 адам ұрпағын жалғастырады. Отбасының жалпы шаруашылығы оның өзінен үлкен бірліктерде болуы, шеңберіндегі экономикалық қызметпен анықталады. Бұл отбасының шаруашылық қызметі адамдық тұрғыдан тәртіп үлгілеріне және олардың арасында өзара әрекетке байланысты өрбиді. Отбасы мүшелерінің атқаратын рөлі тек қана өзара эмоциялық сезімдермен ғана емес, сонымен бірге адамдардың үлкен топтары, мемлекет, мешіт, шіркеу тағы басқа институттардың қызметімен байланысты болады. Отбасы мүшелерінің арасындағы қарым-қатынастар олардың сезіммен, салт-ғұрыппен, ұрпақтан ұрпаққа берілген тәрбие, ереже тағы басқа өлшемдер арқылы анықталады. Отбасы өзіне тән жалпы шеңбер, яғни ұлт, мемлекет, мешіт, шіркеу көлеміндегі мәдени ортаны жасайды. Осы ортаға сәби баланың жалпы адамдық мәселесін, тұлғасын қалыптастырады. Жоғарыда көрсетілгендей, отбасы ерекшеліктері қоғамның барлық салаларында, әсіресе бұл саясатта, экономикада, мәдениетте елеулі өзгерістер тудырады. Сондықтан жалпы отбасы қоғамдағы барлық институттардың тұрақты назар аударатын мәселесі, жалпы бұнсыз, яғни отбасынсыз ешқандай қоғам болуы мүмкін емес.
Отбасының енді атқаратын қызметтері бар, бұлар функциясы, яғни әр уақытта оның тіршілік ету тәсілінің көрінісі ретінде түсіндіріледі. Осы ретте қоғамның отбасына жасайтын қызметін, отбасын тұлғаға, тұлғаның отбасына жасайтын қызметін бөліп қарастыруға болады. Енді отбасының атқаратын қызметі қоғамның әлеуметтік-экономикалық іс-қызметімен тікелей тығыз байланысты болып табылады. Тұлғаның дамуына әрбір ерлі-зайыпты адамдардың бақытты өмір сүруіне, балаларын ізгілікке тәрбиелеуге, ата-аналар мен балалардың арасында қатынастарды жақсартуға қажетті жағдай жасау. Отбасы мүшелері арасында барлық қатынастардың атап айтқанда рухани, адамгершілік, билік, бедел, тағы басқа қатынастарының жиынтығы отбасы құрылымы деп аталады. Отбасы құрылымы және іштей ұйымдастырылуы көптеген факторларға байланысты. Отбасы құрылымы ең алдымен ерлі-зайыптылардың типіне байланысты болады. Тарихи ерлі-зайыптылардың моногамды және полигамды түрлері болады. Ерлі-зайыптыларды сұрыптау тұрғысынан қарағанда некелік бұл эндогенді, яғни белгілі бір топтың әсіресе кастаның ішінде болуын айтады. Эндогенді. Бұл алғашқы қауымдық қоғамға тән, яғни қазіргі уақытта тек қана өз ұлтына немесе діни қауымда болатын некелік сақталып қалғанда, яғни бір отбасының ішінде, мысалы, эндогенді оған тыйым салынады деген сөз. Экзогамдық. Бұл керісінше некелікті белгілі бір топ немесе кастаның ішінен сұрыптап алуға тыйым салу. Мұнда некелік әрбір топтан серіктестік негізінде құрылады, яғни категорияларда болады. Яғни экзогамдық бұл өзің отбасынан, жақын туыстарынан, тағы басқадан үйленуге тыйым салуды айтады. Отбасының билік құрылымы жалпы демократиялық немесе авторитарлық деп екіге бөлінеді. Отбасында авторитарлық билік әйелдің еркекке қатан бағынуын, осыдан барып отбасының мүшелерінің арасындағы қарым-қатынастар қатан тәртіп арқылы сипатталады. Жалпы отбасының рөлдік атқаратын қызметі құрылымы деп, ондағы жеке мүшелердің белгілі бір қоғамдағы ереже нұсқауларға, әдет-ғұрыптарға тағы басқа негізделген өзара іс-әрекет қатынастардың жиынтығын айтады. Әдет-ғұрып салт бойынша отбасында әйел адам үй шаруашылығын жүргізеді, бала табу және баланы тәрбиелеу қызметін атқарса, ер адам үй және шаруашылық иесі отбасының тұрақты тіршілігін экономикалық тұрғыдан қамтамасыз етеді. Алайда еркек пен әйел функциялары өзгеріп отыруы мүмкін. Бүгінгі күні көптеген әйел адамдардың өндірісте жұмыс жасайды, жалпы отбасылық шешімдерді қабылдауға қатынасады. Мұның өзі отбасының атқаратын қызметінің барлық жанын әсерін тигізеді, әсіресе демографиялық туу тәртібіне зор ықпалын тигізіп, жаңа сәбилердің дүниеге келуі азаяды. Өйткені некелік ажырасулар көбейіп кетеді. Оған бірнеше себептер бар. Өйткені әйел адамның экономикалық жағынан белсенді болуы, экономикалық жағынан тәуелсіз болуы, некелік қатынастарды құруға азаюға себептігі тигі мүмкін, немесе экономикалық белсенді болу арқылы ол балаларды тууды доғару немесе азайту мүмкін. Жалпы отбасының идеологиясы деп әрбір отбасында қалыптасқан белгілі бір қарым-қатынастар мен құндылықтар жүйесінің жиынтығын айтамыз. Неке бұл қоғам тарапынан ретке келтірілген әлеуметтік қатынастар. Мұнда жеке дара құштарлық сезім, тұрақтылыққа, өзара бейімділікке және неке шарттарлы ерлі-зайыптылардың нақты әрекетіне айналады. Бейімділік жалпы жаңа сәби туғаннан кейін тұрақтылыққа айналады. Ол жан-жақты дамыған, толық ұйымдасқан түрге ауысады. Отбасын құруда табысқа жету, отбасын ыдырауында жол бермеу бұл маңызды әлеуметтік мәселе. Отбасының береке бірлігі әр уақытта ішкі және сыртқы күштер ықпалымен қалыптасады. Ішкі күштерге жататындар балалар қамқорлық жасау, отбасында еңбекті бөлісу, некенің тұлғаның талабын іске асырудың құралы ретінде пайдалану, жалпы отбасы мүшелерінің өзара сыйластығы және тағы басқа. Енді сыртқы күштер бұл қоғамдық пікірдің қысымы. Қоғамдық ортаның баланы қамқорлыққа алуға талап тілегі, отбасының өзінің әлеуметтік қызметінің орындалу деңгейі тағы басқа. Отбасының даму циклы кезеңдері бұл отбасының өзгеру серпінің оның пайда болуы мен ыдырауының арасында уақытты қамтиды.
бірінші кезден некеге тіркелу немесе бірігіп өмір сүруден бірінші бала туғанға дейінгі уақыт. Екінші кезең соңғы баланың мектепке баруымен, ал үшінші кезең соңғы баланың әлеуметтік ержетуі, бой жетуі немесе табыстауымен оның экономикалық тәуелсіздігі, дербестігі өз бетінше күн көру арқылы анықталады. Отбасының тіршілік кезеңдері оның ең басты функциясын орындаумен, адам санын көбейтумен байланысты болмақ. Отбасының бұдан да басқа өмірлік кезеңдері бар. Мысалға, оларды көрсетілгенде негізгі кезеңдері құрайтын тұқтан осылармен біз шектелгеміз келіп отыр. Кейінгі уақытта жас отбасын зерттеуге жете назар аударылуда. Көпшіліктің ұйғарымен жас отбасы мынандай белгілермен сипатталады. Жалпы неке отырғандардың жасы 30-дан аспайды, бірігіп өмір сүруі 5 жылдан артық емес. Ерлі-зайыпты адамдар бірнеше рет некеге отырған. Бұл сипаттама жас отбасын басқалардан ерекшелендіріп көрсет. Жас отбасынан басқа мосқал, кексе адамдардың отбасы бар. Ал толық жетілген отбасы деп, жалпы жас келген отбасы мен жас отбасы арасындағы отбасыны айтамыз біздер. Отбасының тәрбиелік мәні, бұл отбасының ең маңызды қызметтерінің бірі тәрбиешілік міндеті. Оның қоғамдық тәрбиенің ең тиімді деген жүйесі де алмастырылмайды. Қандай болсын, балалар үйі болсын, немесе асыранды отбасы болсын, бұл негізгі шыққан отбасының, яғни негізгі отбасының тәрбиелік қызметін атқара алмайды, алмастыра алмайды. Оның негізгі баланы өмірге келтіру ғана емес, сонымен бірге оған әлеуметтік мәдени ортаның құндылығын қабылдаттыру, үлкен ұрпақтың тәжірибесін жас ұрпаққа жеткізу, бойына сіңіру, яғни балаларын өздерін қоршаған ортаға және қоғамға пайдалы етіп өмір сүргізуі, соларға бейімдеу әкешінің ең маңызды міндеті болып табылады. Ата-ананың басқа да отбасы мүшелерінің әсіресе естияр ұрпақтардың беделі, өмір сүру тәжірибесі, жүріс-тұрысы, өз міндеттерін таза атқаруы, бір-бірін құрметтеп сыйлауы бәрі де үлкен мектеп тәрбиелік мәселе. Отбасынан тыста тәрбие бар. Жалпы қазақ ұлың өссе ұлы жақсымен, қызың өссе қызың жақсымен ауылдас көршілес бол дейді. Мысалға шынымен қиналатын жағдайлар да бар. Мысалға кейбір отбасылардың балалары арақ ішу, тәртіп бұзу, бұзақ сөздер сөйлеу, немесе еріншектік, жатыпішерлік, мұның бәрі адамдарды теріс тәрбиелеуге әсерін тигізеді. Отбасының тәрбиешілік міндеттеріне тікелей байланысты оның тағы бір қызметі бар, оның дамушы міндет деп атауға болады. Ата-аналар балалардың жеке ерекшеліктерін неғұрлым ерте байқауы керек. Сонда ғана балалар өздерінің ішкі қабілеті мен дарындарын тез дамытады. Жас күннен бастап олардың қабілетін байқап, оларға сәйкес тәрбие бағдар беру қажет болып табылады. Балалардың үздіксіз дамуы творчество қабілетін іске асыру отбасыдан басталады. Бұл іс отбасының естияр мүшелерінің тікелей міндетіне жатады. Әке-шеше балаларына жақсы тәрбие беруге қоғам алдында жауапкершілікте болады. Отбасының бұл қызметі қазіргі уақытта аса маңызды мәселелердің біріне айналды. Жалпы отбасының ерлі-зайыптылардың некеден алған қанағатына, отбасының біріктігіне, өмір қуанышы мен бақытына байланысты болып табылады. Отбасының бақытты болса, сүйіспеншілік түседі деп есептейді. Отбасының демалу қызметі деген бар, отбасының бос уақытты тиімді пайдалануына бағытталады. Яғни олардың өзара қатынастарының мәдениетін көтеруге, денсаулықтарын жақсартуға, күш-қуатын қалпына келтіруге жұмсалады. Бақытты отбасында ғана ерлі-зайыптылардың, олардың балаларының өзара қарым-қатынасы орныға түседі. Отбасының жазылмай жүрген тағы бір қызметі бар, ол күнделікті өмірден ерте қалыптасып келеді. Олар отбасының жақсы әдет-ғұрпы, үлгі-өнегесі, ауыз бірлігі, ерлі-зайыптылардың сүйіспеншілігі, кездескен қиындықтарды бірігіп жеңе білуі, тұрмыстық салт, бұлардың ұрпақтан ұрпаққа беру, жалғастыру отбасының міндеті, оны нығайтудың принциптері деп есептейді. Отбасының құрамы деп олардың мүшелерін жиынтығын айтамыз, оған туысқандықтың басқа рухани азаматтық қатынастар, бедел билік қатынасы жатады. Отбасының туысқандық құрылымы біріншіден жұбайлар мен балалар, екіншіден балалар мен жұбайлары және әйелдің болмаса күйеуінің бірге тұратын туыстары, немере шөберелерден тұрады. Жұбайлардың өзара билік белесіне
билесіне сәйкес отбасының екі түрі болады, демократиялық және немесе дәстүрлі немесе авторитарлық деп аталады. Бала санына байланысты төрт түрлі отбасы болады, көп балалы, үш және одан да көп, орташа екі балалы, үшінші бір балалы және баласыз отбасылар деп. Одан кейін толық отбасы және толық емес отбасы деген бар. Толық отбасы деп қазіргі уақытта Қазақстан Республикасында аса көп таралған ерлі-зайыптылардан біреу ғана емес, баласы жоқтан немесе ерлі-зайыптылар толық емес, немесе баласы жоқ, немесе түрлі нуклеарлы отбасылардың түрлері көп. Мұндай отбас республикада халық құрамының 70% құрайды. Нуклеарлы отбасы бұл толық немесе толық емес болуы мүмкін. Толық емес отбасының санының ажырасуы жесір қалудың, әйелдердің некесіз бала босануының нәтижесінде 8% құрап отыр дейді. Балалардан тұратын отбасылар 445 мыңға жетсе, әке мен баладан тұратын отбасылар 42 мыңға жеткен. Көп балалар отбасы дегендер бар. Көп бала отбасының негізгі проблема материалдық, яғни әр бала дүниеге келген сайын отбасының табысы кеми түседі. Балалардың оқу саласындағы проблемасы, киім алып беру, денсаулық сақтау, тағы басқа деген проблемалары жеткілікті. Жалпы сонымен бірге отбасының өмір сүруіне қарай үш түрі болады. Дәстүрлі отбасы бұл ерлі-зайыптылардың жалпы отбасының құндылықтарына байланысты. Екіншісі ер мен әйелдер қатынасының кәсіби жетістігі. Бұнда үшінші жас отбасы дейді. Сонымен бірге отбасы құрудан басқа отбасының ажырасу себептері де бар. Негізгі себептер жұбайлардың мінез құлқының көзқарастарын сәйкес келмеуі, арақ ішу немесе девианттық мінез құлық танытуы, үй жайларының әсіресе жастардың қолайсыздығы, үй жайларының болмауы, немесе жұбайлық жалпы опасыздық немесе жұбайлық опасыздық деп жатамыз. Бесінші балалы болғысы келмеушілік, алтыншы жыныстық кемшілік. Зерттеудің көбіне қарағанда некенің бұзылу себептері некеге тұрғандарға дейінгі жағдайларға да байланысты. Олардың әлеуметтік экономикалық жағдайы, қыз бен жігіттің білім ерекшелігі, мәдени дәрежесі, жас ерекшеліктері, күйеудің қыздың ата-аналардың теріс әсері және тағы басқа жатады. Қорыта айтқанда, осы күнгі неке отбасы мәселесіне үш негізгі проблеманы атап көрсетуге болады. Бірінші отбасының беріктігі, тұрақтылық проблемасы, екіншісі бала табу, ұрпақ өсіру проблемасы және үшіншісі отбасының тұрмыс жағдайында қиыншылықтардың проблемасы. Тақырыптар бойынша бақылау сұрақтары төмендегідей: отбасының құрылымы қандай, отбасының белгілерін көрсет, ажырасудың негізгі себептерін анықта. Пайдаланған әдебиеттер 10 әдебиет тұр мына жерде. Одан назарларыңызға рахмет.